Самұрық-Қазына мемлекеттік сатып алуды бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігімен келісуге міндеттеледі. Бұл туралы ұлттық экономика министрлігі мәлімдеді. Ведомство мемлекет басшысының жекелеген тапсырмаларын іске асыру бойынша заң жобасын әзірлеп, парламент қабырғасында талқылады. Заңнамалық тұрғыда бекітілетін міндеттеме қордың тиімсіз сатып алуын қысқарту мақсатында жасалып отыр, деді вице-министр. Қордың бәсекеге қабілетсіз сатып алу қысқарту үшін холдинг ішілік кооперация шеңберінде сатып алу тәсілі алып тасталады. Сондай ақ заң жобасы жеткізушілердің сатып алу тәсіліне қарамастан сатып алуға шағымдану құқығы қарастырылған. Заңға енгізілетін түзетулер бір көзден мемлекеттік сатып алуды қысқартуды көздейді. Бұл сыбайлас жемқорлықты барынша азайту және бәсекелестікті дамыту мақсатында қолға алынған шара. Жалпы заң жобасында мемлекеттік қызметкерлердің жұмысын 90 сайын бағалау, креативті индустрияны дамыту, салық түсімдерінің кей түрлерін жергілікті бюджетке беру қарастырылған.